Ақштың шығыс жағалауына қалың қар жауып, арты күшті желге ұласты. Табиғи құбылыс Мэн штатынан бөлі қазір Нью-Йорк пен елдің солтүстік бөлігінде де байқала бастады. Бірер күнде мұндағы қардың қалыңдығы 30 сантиметрге жетеді деп болжануда. Бірқатар мемлекеттік мекемелердің жұмысы 2 сағатқа кеш басталып, Флорида, Джорджия, солтүстік Каролина штаттарында сабақтар кейінге қалдырылды. Мамандар енді желдің екпіні күшейді деп қауіптенуде.